Оф, ұйқым қанды ғой әйтеуір. Бүгін күшті болды, ема, күшті болып ұйықтап тұрдым әйтеуір. Ё-моё, мен дейтін, ай, ана қаладан оралдым ғой, ё-моё, ұйқым жаман қандырдым бар ғой. Ё-моё, дала дейтін вообще иіс күшті болып тұр еді, ема. А, әп әдемі иіс, е, дерзкий болып тұр дала. Бүгін шаруалар да бар еді жалпы. Мә, мынау менің нем ғой, киім ауыстыратын жерім. Қазір дейтін коронавирус дейді, сондықтан солай осылай маска киіп алдық әйтеуір, коронавирустан қорқып. О, қой, мен енді түсейін тағы да. Мен дейтін қарным ашып ма? Жоқ, бүгін ішпей ақ қойшы, әйтпесе шаруалар өз бастарына асады. Сондықтан кете берейінші. Ой, ұйқы қанды әйтеуір. О, мынау менің нем еді ғой, компьютер. Кеше осымен не айналысқан едім, кеше бір немен. О, Рекс, қалайсың, е, Рекс, Рекс, е, кә, мен саған тамақ алып келемін, күт. Оны досымнікі, оны мен велосипедім. Мына жерде тамақтар бар еді, ала. О, болды. О, міне, алдық, күшті болды. Мә, ана досым машинасы еді. О, Рекс, ма, же ғой, ма, же, же, ма, ма, ей, өйтпеші. Так, ё-моё, мен дейтін әлі досым машинасымен жүремін. Досымнан жаман ұят болып қалды енді. Е, ма, досымнан жаман ұят болды енді. Менде қанша ақша болды екен, е-мое, қарап келу керек еді. Мен көп жұмыс істедім ана жерде, ана қалада, сондықтан ақшамды қарай салайыншы. Ұмытып та кетіппін ғой мен ақшамды қанша болғанын. Сосын сол ақшаға тағы да 1,5 миллион болса, мен машина сатып алуым керек еді, кабан ба. Әйтпесе досымнан өте қатты ұят болды бар ғой. 3 айдай болды мен осы досым машинасымен не қылып жүргенім ғой. Жай, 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 жайдық енді. Оп, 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 осы жерге тоқтай салайық. Так, осы жерге қоя салайық енді, ешкім ұрыспайды ғой, ешкім тиіспейді. Так, машинамызды құлдап болды, өйтсең ғана құлдайды. Так, кеттік енді. Магазинде дерзко істеп қойыпты ғой. Қаламды сағынып кеттім ғой, үйімді, бәрін. Бүгін сол жетсе болар еді, сол не алатын, қарап жібере салайын қазір. Так, мына жақтан кіретін бе еді өзі? Кіре салғанбыз қазір осы ғой. Ема, дерзко істеп қойыпты, ұнап кетті маған дейтін. Жалпы қайсысынан қарайды? Так, бір банкомат бір жоқ па? Мә, бұда жоқ екен ғой. Енді келесінен қарай салайық. Бұда, бұл магазинде жоқ. Ё-моё, жалпы күшті істеп қойыпты кәдімгідей бар ғой, маған жаман ұнады. Сол бүгін ақшам жетсе, машинама бір кабан алып алып, досыма машинасын беруім керек мен, әйтпесе дейтін. Солай деп, былай, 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 былай басып, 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 әп әдемі машина негізі. О, міне ғой, міне, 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 жерге қоя салайын. Ойбай, дрифт жасап кеттік қой. Жауасақ машинамызды. Так, осыдан қарай саламыз қазір. Бензин, бензин, газ құятын жер ғой жалпы дейтін. Қайсыдан қарайтын еді өзі? Мынадан қарай саламыз, айтып жіберді. Так, так, мынадан қарай салайын. Ема, 1,5 миллион болыпты ғой. Ема, мына компьютер айтып тұр өзі. Ема, әне, 1,5 миллион болыпты. Ема, не бұған дейтін? Мен енді машина сатып алсам, вообще дерзкий кетер еді. Енді машина баратын жерге барайық енді. Бүгін алсақ, вообще керемет болар еді. Мен сосын досымның машинасын беріп тастаймын енді бүгін кешке ма, бір кешке қарай асықпай беріп тастаймыз ғой. Так, досымның машинасіне кір кіреміз тағы, ұят болып қалмасын тағы. Не мынау, машина кір кір деп тағы айтып жүрмесін. Менің досым енді бай, енді сондай бай өте қатты. Так, былай ақ бара салайық, осымен басып бара салайық. Осымен бұрылайық. Так, осымен былай бұрыламыз да, басайық. Ал енді қалаға барып, машина сатып алу керек енді маған. Басып барамыз. Ал өте керемет машина, өте керемет машина. Маған Кабан ұнайды. Әйтеуір Кабан сатып алмасақ, әйтеуір жеңіл машина болады. Енді Кабан ба или БМВ ма сатып алсақ, вообще керемет болар еді. БМВ сатып алсам ба екен? Не ма, БМВ сатып алмау деймін, что Кабан, бірақ ақшаны көп жейді, сондықтан БМВ ма сатып ала салайын. Енді 1,5 миллион тұру беріп. Жалпы қай жерде еді? Мына жерлерде болу керек, иә, мына жерлерде сияқты ғой. Былай, ойбай, мынау дрифт жасап тұр ғой, өте керемет дрифт жасайды екен, молодец. Так, осы жерден бір машина сататын еді. Осы жерден бір машина сатса, өте керемет болар еді маған. Баратын еді, осы жерлерде машина сататын еді. Әйтеуір машиналар көп тұрады енді. Әйтеуір осы жерге қойып қояйын. Ал машина сатып алып шығайын. Ал БМВ-ны алып шығайын. Ал міне, менің машинам өте керемет. Қазір сатып алдым осы жерден, ангардан. Өте керемет машина, БМВ сатып алдым, тюнингтадым. Қазір ғана тюнингтап шықтым. Ақша өте кетті, сондықтан ақшам вообще қалмады менің бар ғой. Қазір дейтін тексеретін боламын. Қазір БМВ-ны досым алып кетті. Қазір досыма айттым, звондап кассойға айттым. Әйтеуір кассой алып кетші мынаны дедім. Кассойды, кассой алып кетті. Жалпы кассойға айтқан едім, алып кетші дедім, сол алып кетті. Ё-моё, мынау вообще дрифтті жаман істейді, вообще дрифт жаман істейді. Осылай істей салайық. Дрифтті жаман істегенде, ема. Так, қалай барамыз біз дейді? А, міне, мына жолмен. Так, осылай және осылай, осылай. Мә, ойбай. Так, былай. Ойбай, мынау вообще дрифт жаман жасайды ғой. Ё-моё, е, мынау дейтін немене бәле? Так, былай бұрамыз, былай бұрамыз, оп дейміз. Ойбай, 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 мынау дейтін дрифт жаман істейді екен. Енді қалай барамыз енді? А, осылай барайық. Ал енді үйімізге жетейік. Далада кеш болып қалыпты уже, шаршап жатырмын мен дейтін. Ема, тексерісін жасап жіберейік. Мә, мынауың дейтін немене бәле, өзі тоқтамайды ғой. Кәдімгі тексерісін жасап жіберейік. 200-ге жетіп қалады ау осы. 200-ге жетсе екен. Ема, мынау 100, 100, 100. Ема, 190, 200. Ема, мә саған, 200-ден асып кетеді. Ух, мен әлі үйіме келатырмын, шаршап жатырмын. Ё, ұйқым дейтін келіп жатыр. Ё, так, мына кіргізіп қояйық. Ё-моё, мен бәріне бүйтіп кеткенім ғой, дрифт жасап кеткенмін ғой. Айбай, мә, мына менің велосипедтерім күшті вообще дейтін. Мә, мыналарды жөндеймін мен бір кезде. О, Рекс, қалайсың, е, Рекс? Мә, мен үйімді тексерейінші. Үйім не отыр өзі? Мә, үйімде мындай заттар. Мә, мынаны шыға алмайсың бар ғой. Так, ең жоғарысына мындай, ана жерде де болса, шыға алатын едік. О, Рекс келді ма? Мә саған, осы үйді қарауылдайды енді Рекс дейтін. Мә, мына жерде тығып қалуға болады. Хоп, Рекс, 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 таба алмайсың сен мені. Былай, былай, міне, міне, осылай. А, жоқ, қолым шығып тұр. Ой, мына жақтан. О, болды, өйстіп тұрып қалсам. Е, мана вообще таба алмайды екенсің ғой, Рекс. Мә, мына жерлерде де бар екен. Мә, мынау тал. Мә саған, былай, былай алға жылжып, тағы, міне, осылай тығылып қалуға болады, бірақ қолың көрінеді екен ғой. Ё-моё, мә, мына көрші үйлерде жақсы үй екен жалпы, ананың гараждары. Ё-моё, мен компьютеріммен де Ақша аз қалды, ё-моё. Мәссаған, мен мынандай мынандай мен маған, мен мынаны бекерге жасаппын ғой. Мен мынаған неғып отырамын? Вообще отырмаймын да ғой мына жақта. Енді отырамын, мәссаған. Бірақтан да тұра берсе, керемет үй болып тұрады. Мына жерде отырамын бір кезде, тамақ жеп, осы жерде телевизор қарағым келсе, телевизор қарап отырамын енді осы жерде бір кезде. Бірақ мен мына жерде отпаймын ешқашан, тамақ істеймін бір өзім. Кассой келсе, жақсы болар еді. Кассой ол басқа үйінде ғой, вообще басқа үйінде. Ема, жалпы ұйқым келді. Ал жоғарыға көтерілейін. Ё-моё, жоғарыға көтерілдім ғой. Ема, анау менің бөлмем. Ема, вообще сағат кеш болып бара жатыр. Ема, ұйықтау керек жалпы. Ема, анау менің нем ғой. Менде PlayStation бар ма? Ема, менде PlayStation бар екен ғой. Тек Кассуйда да бар болу керек. Ана Кассуй, ема, бар екен. Мына Кассуйдың бөлмесі тап таза болып тұр ғой вообще. Мына жақта тап таза. Әйтеуір Кассуйдың бөлмесіне кірмеймін, әшейін жатпаймын, әшейін өзім бөлмемде отырамын. Мәссаған, мен осы жерде ойланып отырамын ғой күнде, күніге осы жерде ойланып отырамын. Шайды әкеліп алып, осы жерде отырамын өйстіп. Ема, таза ауа, рахат. Ай, тамақ, қазір тамақ дайын болғанша ұйықтап алайын. Ё-моё, қоямын, ұйықтайын, ұйықтай қой, ё-моё.